Ағымдағы жылдың ақпан айында Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өткен болатын. Аталған жиында мемлекет басшысы елдегі ең өзекті проблемалардың бірі жайылым мәселесіне тоқталды. Отырыста президент үкіметке бас прокуратурамен бірлесіп, осы жылдың соңына дейін игерілмей жатқан жайылымдарды қайтарып алуды тапсырды. Бұл жерлер ең алдымен ауыл тұрғындарына қол жетімді болу керек. Жергілікті әкімдіктер жұмысты дұрыс ұйымдастырмай отыр. Соның салдарынан ауыл тұрғындары мал жаятын жайылым таппай қиналуда. Әсіресе Алматы, Түркістан облыстарынан арыз шағымдар көп түсуде. Жайылымдардың 99% шаруа қожалықтарының иелігінде, алайда оның 36% ғана мал жайылады. Қалған 46 миллион гектар жайылымдық жер бос жатыр. Өзекті мәселе облысымызда біртіндеп шешімін тауып жатыр. Жергілікті билік өкілдері кәсіпкерлермен екі жақты келісімге келіп, олардың пайдаланбай жатқан алқаптарын ауыл тұрғындарының игілігіне беруде. Жақында Қызылжар ауданына қарасты Бугровое елді мекенінің тұрғындары 4000 гектар шабындыққа ие болыпты. Ауылдағы ағайынға жерді Шағала агро серіктестігі берген екен. Жаңалқаптағы көкке орақ салғандардың бірі Александр Сергеев есімді азамат. Бугровой ауылының тұрғыны бүгінде қыстың қамын жасап, малдарына жем азық дайындауға кіріскен. Екі жыл қатарынан қуаңшылық болды, салдарынан шығымдылық көлем азайып кетті. Молырақ шөп жинап алу үшін шабындықта кең болу керек. Жергілікті кәсіпкер жағдайды білет, сол себепті биыл бізге 4000 гектар жерін берді. Қазір ауыл тұрғындары ақырындап шөп шабу науқанына кірісіп жатыр. Қазіргі күні Бугровой ауылдық округіне 4 елді мекен кіреді. Ауылдарда 200-ден аса үй бар. Олардың 70%-на жуығы мал ұстайды. Қуаңшылық қайталанатын болса, тұрғындар шөпті дұрыс жинай алмай қалуы мүмкін дейді. Округ әкімі Марат Жоламанов. Сол себепті биыл жергілікті әкімдік мемлекеттік қордан тұрғындарға тағы 2000 гектар жерді пайдалануға берген. Сенокосных угодий для населения достаточно. Округ тұрғындарына қажет шабындық пен жайылым жерлер жеткілікті. Сонда да біз азаматтарға молынан шөп жинап алсын деп мемлекет тарапынан тағы 2000 гектар жер беруді жөн көрдік. Жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші, біз шөп орып алуға шамасы келмейтін тұрғындарға да көмектесуге дайынбыз. Осы орайда айта кетейік, қазіргі күні Қызылжар ауданында 200 мың гектардан астам жер жайылым ретінде пайдаланылады екен. Қазіргі күні аталған ауданда жайылым санын арттыру мақсатында және мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша пайдаланылмай жатқан жерлерді қайтару жұмыстары жүргізілуде. Возвращено у нас порядка 23 000. Біз 23444 гектар жерді мемлекет меншігіне қайтардық. Тағы 15000 гектардай жер бар. Шаруа кәсіпкерлермен келісім аясында жасалып жатыр. Тиісті жұмыстарды заң аясында жүргіземіз. Кейін қайтарылған алқаптарды тұрғындарға береміз. Жоспарды жыл аяғына дейін тәмамдаймыз дейді Қызылжар ауданы әкімінің орынбасары Қуандық Шәкібаев. Қыстың қамын жаз ойла. Облыста малға жем азық дайындау науқаны басталды. Солтүстік қазақстандықтар бүгінде жаздың әр күнін тиімді пайдалануға тырысуда. Қазір біз Қызылжар ауданындамыз. Мұнда алғашқылардың бірі болып Петерфельд агро серіктестігінің пішеншілері шабындыққа орақ салған. Мамандар мал азығын дайындау үшін биыл эспарцет пен судан шөбін егіпті. Хозяйство около 4500 голов. Біздің шаруашылықта 4500 бас асыл тұқымды ірі қара бар. Оларды қыста азықтандыру үшін 16-20 мың тонна пішендеме мен 30 мың тоннадай сүрлем дайындау керек. Қазір күні 480 тонна шөп шауып алдық. Күзге дейін 1 мың тоннаға жеткіземіз. Маңызды науқанға 30-ден астам техника жұмылдырылды. Биыл жауын шашын молынан түсіп, шөпте жақсы көтерілді дейді ауылдағы ағайын. Мыңғыртып мал өргізген ірі қожалықтардан бөлек жеке шаруаларда жауапты кезеңге білек сыбана кірісіп кеткен екен. Санат Садриев қазір өз ауылының маңында тракторымен қыстың қамын жасап, қызу тірліктің басында жүр. Азамат берекелі жаздың қолайлы кездерін тиімді пайдаланып қалғанымыз жөн дейді. Ішкім ренжімейді шығар, биыл жауын жауып жатыр. Егін де жақсы, былай қарасаң бүкіл жерде. Шөпті өзім шауып жатырмын. Қойым бар, жылқым бар. Соған қысқа азық малға. Соны дайындап жатырмыз. Енді ойлаймыз жеткілікті шауып жетеді ғой деп. Қазіргі күні Қызылжар ауданында 70-ке жуық ауыл мен 15486 үй бар. Олардың 4000-ға жуығы мал ұстайды. Аудан тұрғындарын жемшөппен қамту үшін 95000 тонна азық қажет. На сегодняшний день потребность в сене. Биыл ауданымызға 80000 тоннаға жуық шөп керек. Қазіргі күні оның 8000 тоннасын жинап үлгердік. Шаруалар жұмысқа енді кірісіп жатыр. Қосымша пішендеме де дайындап жатырмыз. Қысқа дейін оның 3000 тоннасын әзірлеу керек. Жалпы бүгінде ауданымызда 25000 ірі қара, 37000-дай ұсақ мал мен 7500 жылқы бар.
Биыл жаз берекелі болғандықтан тұрғындарға мал азығы арзан бағамен сатылады дейді мамандар. Бір тонна шөп үшін солтүстік қазақстандықтар шамамен 15 мың теңге ғана төлемек. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5 мың теңгеге арзан екен. Жалпы биыл облыс бойынша 870 мың гектар шөп, 195 мың гектар пішендеме мен 2 мың гектарға жуық басқа да жем азық түрлері орылмақ. Өткен жұмада қайында өткен шара Тайыншада жалғасын тапты. Бүгін 200-ден астам аграрий астық сем серіктестігінің егістік жерінде бас қосты. Іскер азаматтар көкөніс өсіру саласында тыңнан тәжірибе жинақтамақ. Халықаралық көкөніс өсірушілер күні. Тайыншада өтіп жатқан егістік күні бүгін осындай атауға ие болды. Бірінші кезекте аграрийлер астық сем серіктестігінің картоп егілген алқабына жиылды. Мұнда Евразия Групп серіктестігінің өкілдері тегеурінді техника мен құрал жабдықтарды таныстырды. Бұл Грэмми Джейл 34. Жабдық жерге дән сіңіру үсінде таптырмас құрал. Резервуардың сиымдылығы 900 литр. Это орудие выполняет несколько операций. Бұл жабдық амбибап болып саналады. Бірден бірнеше қызмет атқарады. Алдыңғы жағында қосымша жер қопсытатын жабдық орналасқан. Содан кейін тұқым себетін бак тұр. Дән түскен жер автоматты түрде залалсыздандырылып отырады. Ол үшін екі жағында әрқайсысы 350 литрлік бак қойылған. Сондай-ақ Грим GL 34-тің бастапқы түптеу жұмыстарын жүргізетін функциясы да бар. Ал мынау зимматик суару жүйесі. Америкалық компанияның өнімі Түркия елінде өндіріледі. Толықтай автоматтандырылып, қашықтықтан басқарылатын құрылғының жалпы ұзындығы 630 метрді құрайды. Сағатына 20 метрді жүріп өтетін жүйе 406 шаршы метр аумақты суарады. Уақытылы егіліп, дұрыс күтім көріп суарылған тұқым қашанда мол өнім беретін анық. Көлгөсір азықты күздігіні жинап алу үстінде Варитрон 470 комбайны таптырмас техника. Бір жүргенде 8 қатардың картобын теріп өтеді. За смену, в принципе, за 12 часов этот комбайн... 12 сағат ішінде бұл техника 30 гектардың өнімін жинай алады. Комбайынға 7 тонналық бункер орнатылған. Жинаған өнімді жүріп келе жатып келесі көлікке тие алады. Сондай-ақ картопты толықтай топырақтан тазарту жұмысын да атқарады. Яғни қоймаға өнім таза күйінде жетеді. Техникамен танысып, техникалық тұрғыда қауқарын бағамдағаннан кейін аграрийлер шатырға бет алды. Мұнда тағы бір заманауи құрал жабдықтар паш етілді. Таранис дроны алқапты аралауда қолданылады. Әуеде заман игілігі 4-1-дей қызмет атқарады. Это определение сорняков, видовой состав его. Дрон арам шөппен жәндіктерді анықтайды. Олардан келген шығын көлемін есептейді. Сондай-ақ өнімнің өсіп жетілуіне не жетіспейді, соны да біліп береді. Дронды жібермес бұрын жүйеге ұшу аумағы туралы ақпарат енгізіледі. Құрылғы әр гектардан бір сурет түсіріп отырып, 200 гектар жерді 40 минутта аралап шығады. Жасанды интеллект толық анализді 24 сағат ішінде әзірлеп береді. Осындай қызмет түрін пайдаланғысы келген аграрийлер әр гектарға $3 төлеуі қажет. Алқаптағы экскурсия аяқталғаннан кейін қалың көпшілік Қарағаш ауылына аттанды. Мұнда астық сем серіктестігінің көкөніс сақтау қоймасы таныстырылды. Нысан 8 жыл бұрын салынған. Аграрийлер комби бункерінің жұмысын бағамдап жатыр. Көкөніс сақтау қоймасының алдына орнатылған құрылғы жүк көліктері әкелген картоп сәбіздерді ішке тасымалдайды. Заман игілігі келген өнімді 3 бөлікке бөледі. Қолдануға жарамсыз немесе ұсақ, тұқымдықпен пайдалануға жарамды фракциялар. Қойманың жалпы сыйымдылығы 5300 тоннаны құрайды. Оның 4000-ы картопқа, қалғаны сәбіз сақтауға арналған. Вентиляция у нас идет, да, подземная получается, да. Желдету жүйесі еденнің астынан әрекет етеді. Сол себепті картопты жайып жібереміз. Үйілген өнімнің биіктігі 4 метрге дейін жетеді. Біздегі өнімділік 1 гектардан 45 тоннаны құрайды. Тауарды Ақтөбе, Қарағанды мен Алматы қалаларына жөнелтеміз. Астық сем серіктестігінің бүгінде 15 мың гектарға жуық егістік жері бар. Оның 370 гектары көкөніске арналған. Алдағы уақытта агроқұрылым басшылығы бұл бағыттағы жерді 500 гектарға дейін ұлғайтуды жоспарлап отыр. Айта кетейік, Тайыншада өткен егістік күніне өңір аграрийлерімен қатар Қостанай, Қарағанды және Ресейдің Түмен облысынан келген кәсіпкерлер қатысты. Кеше ғана көрші Ресейдің Омбы қаласында ауыл шаруашылығы көрмесі өтті. Ауқымды шараға Беларусь елі мен солтүстік Қазақстан облысынан арнайы делегация қатысты. Қонақтарға орыс ағайындар өздерінің алдыңғы қатарлы техникалары мен ауыл шаруашылығында пайдаланып жүрген өнімдерін көрсетті. Вместе Северо-Казахстанской области. Солтүстік Қазақстаннан бөлек көрмеге Павлодар облысынан да делегация қатысты. Бір сөзбен айтсақ, көрмеде көрсетілген өнімдер біздің көңілімізден шықты. Себебі Ресейдің ең озық тұқым шаруашылықтары біз барған Омбы қаласында орналасқан. Тағы бір таңғаларлығы, қазіргі күні Омбы агротехнологиялық институтының ғалымдары көп жылдық бидай сортын дайындау үстінде екен. Алдағы уақытта бұл өнімді біз де пайдалана аламыз.
Сонымен қатар жерлестерімізді Ресейдегі жұмыртқаны терең өңдеу технологиясы және мал шаруашылығына қажетті қондырғылар қызықтырған екен. Осы орайда солтүстік қазақстандық делегация ресейлік әріптестерімен жан-жақты келісім жасасыпты. Меморандум аясында Қазақстанға жаңа техникалар, элиталық тұқымдар мен минералды тыңайтқыштар түрлі жеңілдікпен әрі уақытылы жеткізіліп отырмақ. Мы же со своей стороны закрепили контакты. Біздің компания өз кезегінде Ресейдің ірі минералды тыңайтқыш өндірушілерімен келісім шартқа отырды. Олар енді Қазақстанға көп мөлшерде тауар жеткізеді. Бұл өнімнің шығымдылығы мен топырақтың құнарлылығын арттыруда өте маңызды. Қазіргі күні біз еліміз бойынша жылына 60 мың тоннадан аса минералды тыңайтқыш жеткіземіз. Бұл көрсеткіш тағы артады. Жалпы солтүстік қазақстандық мамандар Ресейдің 10-нан аса ірі компаниясымен меморандум жасасқан. Қазіргі қымбатшылық заманда басты мәселелердің бірі азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Әлемде орын алып жатқан өзгерістер мен дағдарысқа қарсы тұру үшін ең алдымен өзіміздің және импорттан келіп жатқан азық-түлікті дұрыс сақтай білу қажет. Бүгінде мұны кәсіпкерлер жақсы түсінген сияқты. Себебі облысымызда уақыт өте келе көкөніс қоймаларының саны артуда. Солардың бірі Қызылжар ауданындағы Архангельское ауылында салынып жатыр. В этом году мы строим второе овощехранилище. Биыл біз екінші көгініс қоймасын салып жатырмыз. Сыйымдылығы 3000 тоннаға арналған нысанның ішінде картоп сақталады. Біз Петропавлдағы бірнеше әрі сауда дүкені мен базарларды 10 ай бойы азық-түлікпен қамтамасыз етеміз. Сұраныс жыл сайын артып келеді. Сол себепті тағы бір нысан салуды жөн көрдік. Солтүстік қазақстандық кәсіпкер Ақмола, Қостанай мен Ақтөбе облыстарына да көкөніс жөнелтеді. Тауарға сұраныс жоғары болғандықтан өндіріс аясында кеңейткенді жөн көріпті. Елім Қызылжар серіктестігінің өкілдері өздері де көкөніс егумен айналысады. Сондай-ақ аудандағы басқа шаруалардан да азық-түлік әкеліп сақтайды. Қазіргі күні мұнда 5200 тоннаға арналған тағы 3 қойма бар. Олардың біреуі заманауи. Мамандардың сөзінше мұндағы жұмыстың көбісі автоматтандырылған. Компьютердің көмегімен тиісті тапсырма берсе болғаны. Мы храним. Біз қоймада картоп, қызылша мен сәбіз сақтаймыз. Заманауи желдеткіш жүйесі көкөністерді ұзақ сақтауға мүмкіндік береді. Нысандағы орташа температура -3-4 градусты құрайды. Қазіргі күні қойманың іші бос. Оны күзге қарай толтыра бастаймыз. Кәсіпкер нысанды толығымен өз қаржысына салып жатыр. Шаруаның жалпы құны қанша екенін нақты айтпады, бірақ әлемде болып жатқан оқиғаларға байланысты жаңа қоймаға қажетті құрылыс материалдары бұрынғыға қарағанда екі есеге қымбаттапты. Айта кеткен жөн, қазіргі күні Қызылжар ауданында 20 көкөніс қоймасы бар екен. Олардың жетеуі заманауи. Выращиванием овощных культур в районе занимается 41 сельхозформирование. Қызылжар ауданында көгөніс өсірумен айналысатын 40-тан астам шаруа қожалығы бар. Биыл олар 1,5 мың гектар жерге тұқым сіңірді. Өнімділік артып келеді. Осыған орай ауданда көгөніс қоймалары салынып жатыр. Былтыр сыйымдылығы 7,5 мың тоннаға арналған екі заманауи нысан тұрғызылды. Жалпы Қызылжар ауданында жылына 28 мың тонна көгөніс өсіреміз. Жергілікті билік кәсіпкерлерге қолдау көрсетуден бас тартпайды. Егер қондырғы сатып алуда көмек керек болса, міндетті түрде субсидия береміз дейді. Шаңырақ, ынтымақ пен Сарыарқа. Сол үшін екі шағын аудандағы жаңа көшелерге атау берілді. Шешім қоғамдық тыңдалымда қабылданды. Петропавл қаласының әкімдігіне Солнечный екі шағын ауданындағы жаңа көшелерге атау беру туралы 4 өтініш келіп түсті. 2022 жылғы 8 шілдеде қаладағы аудандарға қаланың құрамдас бөліктеріне атау беру, олардың қайта атау жөніндегі ұсыныстарды зерделеу мәселелерін жөніндегі жұмыс тобының отырысында өтініштер қаралып, отырыс нәтижелері бойынша Солнечный екі шағын ауданындағы көшелерге келесі атауларды беру ұсынылады. Сөз Солнечный кентіндегі 16 көше жайлы. Жиында ұсынылған көше аттарын депутаттар бірауыздан қолдады. Сондай-ақ басқосуға қатысушылар бұл жайлы өз ойларын да білдірді. Ұсынылған көше таулар арасында бірде-бір адамның есімі жоқ. Яғни көшелерге кісі аттарын берген жоқпыз. Себебі бұл аудан қаланың шетінде орналасқан. Осы орайда тұрғындар арасында жағымсыз пікірлер туындамас үшін мәселені біз егжей-тегжейлі талқылап осындай шешім қабылдадық. Жаңа атаулар жайында тұрғындардың пікірін біліп көрдік. Азаматтар жаңа атаулардың ойға қонымды, тілге жеңіл екенін, береке бірлікке бастайтын құндылықтарды нығайтуға үндейді дейді. Біріншіден дұрыс сияқты қазақша атаулар берген. Қазақша бізде еще кішкене қайрат кісілер де бар ғой, солардың атын берді ғой. Жақсы естіледі, но сай болу керек осы. Жергілікті адамдардың, танымал адамдардың аты болуы мүмкін, бірақ та негізгі өмірде құндылық атауы барын қолады, мысалы отбасы құндылығы, өмірде басқа да мысалы жаңа айтты ғой, тағы да нелердің аты қоюға болады деп. Солар маңыздырақ сияқты, көшелердің атауларын берді, отбасы деп, бейбітшілік деген сияқты да, жаңағы осы айттым ғой, шаңырақ деген сияқты көше атауларын беруге. Мен соны қолдаймын.
Аймақтық қоғамдық кеңестің кезекті отырысы өтті. Алқалы жиында бірнеше мәселе қаралды. Алғашқысы мамандар даярлау және жастарды еңбекпен қамту мәселесі. Бұл жайында Қозыбаев университеті академиялық қызмет департаментінің директоры Майра Валиева бір тілді баяндама жасады. Өткен жылы біздің университетке 1440 бала оқуға түсті. Бүгінде оның 1307-сі бакалаврда, 125-сі магистратурада білім алуда. Докторантураға 8 адам түскен болатын. Былтыр университетке жалпы 915 грант бөлінген болатын. Бұл 2020 жылмен салыстырғанда 21%-ға кем. Жуырда ғана жергілікті университеттен 2000-нан астам түлек-түлеп ұшқан. Жалынды жастардың бір бөлігі қолдарына диплом ала сала жұмысқа тұрған. Нақтырақ айтқанда 440 түлек екі қолға бір күрек тапты. Ал 2021 жылы жоғары оқу орнын 1830 жас тәмәмдаған екен. Бүгінде олардың 78% жұмысқа орналасқан. Бірінші кезекте тұрады, Солтүстік Қазақстан университеті барлық басқармалармен, кәсіпорындармен үйлесе бірлесе жұмыс жасайды. Кәсіпорындарға, басқармаларға сұрау хаттар жолданады, бос орындар жайлы. Олардан алынған мәліметтерге сәйкес біздің түлектеріміз оларға жұмысқа орналасады. Бұдан басқа біздің түлектер бос орын жәрмеңкесіне қатысады. Жыл сайын қоғамдық кеңестің отырысы барысында Радуга серіктестігінің бас директоры Дмитрий Шарапаев сөз алып, жас кадрларды даярлауға қатысты өз пікірін білдірді. Кәсіпкердің сөзінше бүгінде оның өндіріс орнында 40 жастан асқан жұмысшылар ғана еңбек етеді. Басым бөлігінде жоғары білімі жоқ. Өндіріске жас білікті мамандар ауадай қажет дейді. Оның өзінде бір гәп бар. Жоғары оқу орнын тәмәмдағандардың көбісінде жұмысқа деген икемдері жоқ. Себебі олар тек теориямен шектеліп қалған. Сондықтан мен оқу барысында өндірістік тәжірибеге басымдық берген дұрыс деп ойлаймын. Сонда ғана біз тәжірибелі, білікті маман даярлап шығарамыз. Өз кезегінде жастарда жұмыс іздеп әлек болмайды. Олар бірден екі қолға бір күрек табады. Жиын барысында қоғамдық кеңес мүшелері Дмитрий Шарапаевтың ұсынысын қарастыру жөнінде шешім қабылдады. Сондай отырыста қаладағы аялдамалардың мүмкіндігі шектеулі жандар үшін ыңғайлығы жайында мәселе қаралды. Қаладағы 386 аялдаманың 60% мүмкіндігі шектеулі жандардың жүріп тұруына ыңғайлы етіп жабдықталған. Сондай қоғамдық көлік аялдамаларында арбамен жүретін жандарға арналып пандустар орнатылған. Татьяна Береская баяндама барысында жергілікті автовокзалға да тоқталып өтті. Сөзінше 2 жыл бұрын реконструкциядан өткен Петропавл қаласының автовокзалы бүгінде халықаралық стандарттарға 100% сәйкес келеді. Яғни аталған нысанда мүмкіндігі шектеулі адамдардың жүріп тұруына еш кедергі жоқ. Мамлют ауданындағы Қарақұмық алқабы. Жақын маңда түрлі түсті омарталар құрылған. Олардың иесі Олег Гаврилов аралар берген өнімді бағамдап жатыр. Гүлді өсімдіктерден әсіресе алма, шие және бақпа гүлінен алынған бал аса пайдалы. Тәжірибелі омарташы тәтті дүниені бірден тұтастатып жібермей, жәндіктерге қорек ретінде қалдырады екен. Пасека Қызылжар омарташылығында бұл 300-ден аса бал ара жанұясы бар. Әрбіреуінде 70-80 мыңға тарта жәндік болады екен. Бір маусымда әр жанұядан 50 мен 100 келіге дейін бал жиналады. Аралардың арасында тұрғанда шағып алама деп үрейленесің. Алайда мамандардың айтуынша бұл карника тұқымды бал аралары байсалды болып келеді. Тек тез қимыл жасаудың қажеті жоқ дейді Сергей Ведерников. Пасека Қызылжар омарташысы бізге балды ұялардан алу процесін көрсетті. Сейчас мы будем откачивать мед. Для того, чтобы откачать мед, мы изначально открываем крышку, убираем, немножко даем дыма для того, чтобы условно успокоить пчелу. И после того, как пчела немножко успокоилась, достаем рамки, вынимаем зулья. Вот это печатный мед. Здесь еще не запечатанный, но так как он уже зрелый, капель нету, мы его отбираем. Кейін оны осындай арнайы қондырғыға салып, балды ағызат, дайын өнім өңірдегі дүкендерге жөнелтіледі. Ә
Өңірде омарташылардың қауымдастығы бар. Ұйымға 250-ге жуық іскержан мүшелік етеді. Пасека қызылжар омарташылығында дәл қазір 5 адам еңбектеніп жатыр. Олар аралар осы қарақұмық гүлінің нәрін жинап болғаннан кейін басқа жерге ауысады. Мамандар қосқанаттыларды тамыздың ортасына қарай күнбағыз ортасына жіберуді жоспарлап отыр. В этом году где-то накачали наше ТО 12 тонн накачали. Былтыр балдың шамамен 12 тоннасын жинадық. Сонымен қатар гүл тозаңы бар бал шығарамыз. Ол иммунитетті нығайтады, түрлі ауруға шипа болады. Дайын өнім облыстағы дүкен супермаркеттерде саудаланады. Егістік алқаптарына тыңайтқышпен түрлі өсімдік ауруына қарсы химиялық өнімдер себілетіні белгілі. Оның ізімен бал терген ара қырылып қалуы мүмкін. Осының алдын алу мақсатында омарташылар аграрийлермен тығыз байланыс орнатқан. Он жеті ғасырлық тарихы бар құнды жәдігер. Солнечный екі шағын ауданда қосшылықының қанқасы табылды. Археологтардың тұспалдауынша сүйектер біздің заманымыздың 4-ші ғасырына тиесілі. Раскопки на кургане Березовский, а ранее... Березовка қорғанында қазба жұмыстарын 28 маусым күні бастадық. Биіктігі бойынша аумағы 2 метрді, ал ені 35 тұғырайды. Зерттеуге бірнеше мекеме өкілдері қатысты. Атап айтсақ, облыстық музей мамандары мен Қозыбаев университетінің қызметкерлері. Шаруаны кеш аяқтадық. Мамандар қосшылқының біреуін тұтас күйінде тапқан, оның бас сүйектері бүтін, ал екіншісінің кейбір сүйектері жоқ. Алда уақытта табылған қаңқалар топырақтан мұқият тазартылады, кейін не бірден облыстық өлкетану музейіне жіберіледі, немесе орталықта толық зерттеуден өтеді. Айта кетейік, Березовка қорғандағы қазба жұмыстары биылдыққа аяқталды. Шаруа келесі жылы жалғасын табады. На данный момент археологический... Бүгінде қазба жұмыстары тоқтатылды. Себебі қорым біз ойлағаннан да үлкен болып шықты. Бұл қосымша қаржыландыру мен кадр қатарын толықтыруды қажет етеді. Қорғанда 3-4 кісіден жұмыс істеді. Бұл мұндай зерттеу аумағы үшін аздық етеді. Ең қызығы жылқы сүйектерінің астында мамандар қабырдақтарын анықтаған. Зерттеу аумағындағы қара жер түр-түсі, құрамы мен майлығы мен ерекшеленген. Яғни келесі жылы жұмыс жалғасын тапқан жағдайда археологтар адамның бас сүйегін табуымыз мүмкін деп топшылауда.